Облыстық мәслихаттың 8-ші шақырылымы 3-ші сессиясының отырысы өтті. Жиында күн тәртібіндегі өзекті мәселелер, атап айтқан жергілікті бюджеттің атқарылу және алдағы уақытта іске асырылуы тиіс бастамалар талқыланды. Былтыр облыстық бюджеттің кірісі 19,2%-ке ұлғайып 480 миллиард теңгеге дейін жеткен, ал салықтар мен төлемдердің мөлшері 14,7%-ке артты. Сондай-ақ өңірдегі қажетті шығындарға бөлінген қаражат толық игеріліп, 25 жоба жүзеге асырылды. Облыстық бюджеттің ең үлкен үлесінің салмағы әлеуметтік салаға бағытталған 44%. Соның ішінде 37%, немесе 179 миллиард теңгесі білім беруге. Олар орта білім беретін мемлекеттік ұйымдарда мұғалімдердің және медицина қызметкерлерін жалақыларын арттыруға, техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында мамандар даярлауға, мемлекеттік білім беру тапсырысын жүзеге асыруға бағытталған. Облыстық бюджеттің қалған бөлігі денсаулық сақтау, мәдениет және спорт салалары мен халыққа әлеуметтік көмек беру шараларына жұмсалған. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, жол құрылыс салаларына бөлінген қаржының да мөлшері артты. Мәслихат комиссиясының шешімімен 2022 жылғы облыстық бюджеттің атқарылу жөніндегі есеп бекітілді. 2020-2022 жылдар аралығындағы жергілікті бюджетке түскен трансферттерінде өз кірістерінің де өсімі айқын байқалады. Мәселен, 2021 жылмен салыстырғанда меншікті табыстың өсуі 26%-ке жеткен. Айта кету керек, 2022 жылы 8 жоба іске асырылып, 1900 жаңа жұмыс орны ашылды. Оған 165 миллиард теңге жұмсалған. Алдағы уақытта облыстық бюджетінің кірісін арттыру үшін 200 миллиард теңгеге 29 жаңа жоба іске асырылуы тиіс. Бұл нысандар ашылса, 2700 жаңа жұмыс орны пайда болады. Былтыр бюджеттік және мақсаттық көрсеткіштер бойынша Ақмола өңірі республикада 6-шы орынға шықты. Сондай-ақ өндіріс және ауыл шаруашылығы өнімдері мөлшерінің жылдан жылға артуы есебінен облыстың экономикалық жағдайы анағұрлым жақсарып келеді. Анар Рахымжан, Медет Қайыркенов, Көкше, ақпарат.